Еліміздің цифрлық даму, өнеркәсіп және құрылыс ведомстволары бәсекелестік туралы заңға бағынбайды. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі тергеу жүргізіп, аталған министрліктердің белгілі бір субъектілерге басымдық бергенін анықтаған. Бұдан бөлек Қазақстан темір жолы жүк тасымалы локомотивтерге арналған мотор майын жеткізу саласында 624 миллион теңгеден астам бәсекелестікке қарсы келісім жасапты. Өмір Серікбекұлы толығырақ тарқатады. Өткен жылы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі орталық мемлекеттік органдар арасында қаржы, денсаулық сақтау, өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің қызметін тексеріпті. Сөйтіп бірнеше ведомствоның бәсекелестік туралы заңға бағынбағаны анықталған екен. Мәселен, цифрлық даму министрлігі ақпараттандыру объектілерін интеграциялау қағидаларында кемінде 100 мың пайдаланушының болуы туралы талапты белгілеу арқылы жаңа жобалар үшін цифрлық құжаттар сервисіне қолжетімділікті шектепті. Осыны анықтаған агенттік бұл норманы алып тастау туралы ұйғарым шығарған. Бұдан бөлек өнеркәсіп және құрылыс ведомствосының аукцион өткізбей белгілі бір субъектіге артықшылық бергені әшкере болыпты. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігіне қатысты бәсекелестікті шектеу және жер қойнауы қорын мемлекеттік басқару бағдарламасына жер қойнауы учаскелерін қосудан бас тарту және қол қою бонустарының жоғары мөлшерімен аукциондар өткізбеу арқылы белгілі бір нарық субъектісіне артықшылық беру фактісі бойынша тергеу аяқталды. Ал Қазақстан темір жолы жүк тасымалы мен мотор майын өндіруші компания арасындағы 624 миллион теңгеге жасалған келісім агенттіктің күдігін тудырған. Сөйтіп монополияға қарсы орган тергеу материалдарын қаржы мониторингі агенттігіне жолдапты. Біздің ойымызша Қазақстан темір жолы жүк тасымалы мотор майларын сату кезінде өзге жеткізушілерді кемсітіп, олардың май сатып алу ісіне қатысуына кедергі болған. Осылайша аталған компания о баста белгілі бір субъектінің мүддесі үшін осындай әрекетке баруы мүмкін. Қазіргі уақытта тергеу нәтижелеріне қатысты жоғарыда атаған тарап сотқа жүгінді. Демек, заң бұзушылыққа барған тарап сот шешімі заңды күшіне енгенше кінәсіз деп саналады. Төрағаның айтуынша, жергілікті атқарушы органдар күнделікті міндеттерді шеше отырып, бәсекелестік дамытуға мүдделі емес екен. Яғни, жекешелендіру жоспарына енгізу жүргізіліп жатқанда бәсекелестік саясатты есепке алмай, қалдық қағидат бойынша жүргізіледі. Осылайша бәсекелестіктің дамуына және жеке бастаманың пайда болуына кедергі келтіреді. Бұл сайып келгенде көрсетілетін қызметтердің сапасы мен құнына әсер етеді, дейді Марат Омаров. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.